Қазақта неше септік бар? Жеті септік бар. Сөйле, қазақ, қазақ тілінде, ғажап тілінде, атың озған азат күніңде. Ана тілін білмегеніңді, өз өзіңді мазақ қылу де. Қазақты бірге, қазақтығың қазақ тілінде, ғажап дініңде. Қазақ тілі бабамның тілі, баламның тілі, тілім барда адаммын тірі. Қазақ тілі әкемнің тілі, анамның тілі.